қайырлы күн, тікелей эфирде күндігі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. 2014 жылы мемлекеттік кірістер департаментінің қала тұрғындарынан салық жинау науқаны барысында жергілікті бюджетке 21,9 миллиард теңге қаражат игерілді. Бұл туралы бүгін мемлекеттік кірістер департаменті басшыларының бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесу барысында белгілі болды. Сондай-ақ салық төлеуден жалтарылған 22 азаматқа Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 192 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Орал қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің 2014 жылы салық жүйесіне келтірілетін мәміленің күшін тексеру барысында құны 776,9 миллион теңгені құрайтын 46 салық төлеушінің заң бұзғандығы анықталып, іс сотқа жолданған. Нәтижесінде сот үкімімен 11 салық төлеушілердің келісім шарттары бұзылып, мәмілердің күші жойылғанды. Самое, наверное, трудоемкое и... Әрине, ең қиыны жергілікті салық төлемдерін егеру, оның ішіне жылжымайтын мүлік, транспорттық және жер телімдерінің салықтары кіреді. Себебі олардың көлемі өте ауқымды. Дегенменде 2014 жылы аталмыш мүліктерден 840 миллион теңге өндірілді. Ал 2013 жылы бұл сома 681 миллион теңгені құраған болатын. Яғни салыстырмалы түрде алатын болсақ, жергілікті бюджет 154 миллион теңгеге толықты. Бұл жақсы көрсеткіш әрине. Ал көлік салығына келетін болсақ, өткен жылы салық өндіру қызметкерлері Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің әкімшілік полиция басқармасымен бірлесе рейд шараларын өткізді. Қорытынды бойынша 22 көлік жүргізушісінің бойында ауқымды салық төлемдері бар екендігі анықталып, арнайы өндіру профилактикалық жұмыстары жүргізілген. Көлік салығын жинау мақсатында іс-шаралар жүргізілді. Ол деген департамент ішкі істер департаментімен бірге өткізілді. Ол өткізілу мақсатында біздер мына қазіргі жаңадан шыққан ураган көлігімен бірге біздің қызметкерлер жол полиция қызметкерлерімен бірге жолға шығып қосымша рейдтар өткізіп сол нелерде салық төлемей жүрген, салықтан жалтарынып жүрген салық төлеушілерге қатысты шаралар өткізіліп. Баршаңызға да мәлім, 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап салық заңнамаларына бірнеше өзгерістер енгізілген болатын. Мысалға, шаруа қожалық иелері өздеріне тиесілі жер телімдеріне енді салықты 10 есе артық төлейтін болады. Әрине, бұл ауыртпалық туғызбай қоймайтыны рас. Алайда мемлекеттік кірістер департаменті қызметкерлерінің айтуынша, барлық жаңашылдықтар салық саясатының қарқынды өркендеуіне жол ашпақ. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстан Республикасында 29 наурыз мәслихаттарда бос тұрған орындарға депутаттарды сайлау өтетінін өткен жаңалықтарда айтқан болатын біз. Бүгінгі күні шаһарымызда осы науқанға дайындық қызу жүріп жатыр. Айта кетейік, бұл жолы мәслихатта Урал Мұнайгаз геология акционерлік қоғамының бас директоры Әлібек Байыцовтың орнына үміткерлер арасынан бір азамат тағайындалуы тиіс. Қазіргі күні тіркеліп отырған екі үміткер бар. Олар Нұр Отан Халықты Демократиялық партиясының атынан шыққан аталмыш партия төрағасының орынбасары, Батыс Қазақстан облыс әкімінің бұрынғы орынбасары Серік Сүлеймен мен өзін өзі ұсынған Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушысы Қайыржан Нұрмұханов. Дауыс беру бірнеше сайлау нүктелері бойынша өтеді. 27-ші промышленный округ. Бұған кіретіні 5 сайлау учаскісі. Бұл деген жаңа бір сайлау учаскіміз біздерде отдел стройдың ішінде Сырымдатов көшесінде орналасқан. Екінші сайлау учаскісі 2-ші мектепте. Үшінші сайлау учаскісі 13-ші мектепте. Және сол жерде 4-ші сайлау учаскіміз бұл деген жаңа колледж транспорт дейміз, колледждің ішінде Иманов атындағы сол жерде орналасқан. Және 5-ші участок бұл деген мына жастар мәдениет шығармашылығы орталығында бұрынғы кинотеатр Гагарин деп аталады. Осы 5 учаскіде біздің ертең 14999 адам сайлаушыларымыз жаңағы келіп дауыстарын беру керек. Кісі өлтіріп, қылмысын жасырмақ болғандар қамауға алынды. Олар бір адамның қанын мойындарына жүктеген айыпталушылар Карташев пен Досмұхамбетов. Оқиға осыдан бір жыл бұрын Орал қаласының орбита саяжай аумағында болған. Жәбірленушімен ішімдік ішіп отырып, кикілжінге келген Карташев оның мойнын пышақпен жарақаттап, салдарынан әлгі азамат қайтыс болған. Батыс Қазақстан облыс прокуратурасының процессуалдық прокурорымен тергеу барысында Карташев пен Досмұхамбетов бір жыл бұрын қасақана адам өлтіргендерін мойындап отыр. Салған қылмыс үшін жауапкершіліктен құтылу мақсатында өлікті саяжай учаскесіндегі шұңқырға лақтырып, Досмұхамбетовпен бірге көміп тастайды, сондай-ақ қанның іздері мен жәбірленушінің заттарын жойып жібереді. Жасалған әрекеттің ауырлығын есепке ала отырып, Карташев қамауға алынды. Мемлекеттік айыптау процессуалдық прокурормен қолдау тапты.
халық медицинасы емшіліктің қазіргі таңдағы озық тәсілдері. Бүгін осындай атаумен шахарымызда халықаралық халық емшілерінің семинары басталды. Аталмыш семинарға еліміздің әр өңірімен Ресей, Қытай елдерінен де емшілер жиналды. Шараны өткізуге мұрындық болған кәсіби халық емшілері мен дәрігерлердің дүниежүзілік ассоциациясы қоғамдық бірлестігі мен Шапағат халық емшілерінің мекемесі. Семинардың барысымен тілші сюжетінен таныс болыңыздар. Әр алтай сайын өзара жолығып, қатарлар толығып, халық медицинасының қырсырын талқыласатын емшілер осы Оралдағы бас қосуды есептегенде осымен 11-ші рет жүздесуде. Бүгінгі семинарда талқылайтын тақырып өткен жарты жылда атқарған жұмыстарын есептерін айтып, және халықты тағы қайтып емдеудің жолдарын кең көлемде талқыламақ. Халық медицинасы деген барлық медицинаның түп тамыры және атасы екенін мойындауымыз қажет. Ассоциация құрамында қазіргі кезде 1570 құрметті мүшелерменен және де біздің 13 қаламызда республика бойынша үкіметтің тарапына тіркелген юстиция деп айтамыз ғой жаңағы. Сол юстицияға тіркелінген, әділет министрлігіне тіркелінген 13 филиалымыз бар. 13 филиалдан қазір барлық филиалдан келіп отыр, және де бүгінгі тағы бір жақсы қасиеті шетелден келіп жатқан біздің қонақтарымыз бар ортамызда. Естігендеріңізде елімізде Шапағат халық емшілер мекемесінің негізінде заңды тіркеуден өткен 1570 емші тіркелген. Ал емші домшысы бар, көріпкел тас тартушысы бар, құмалақшылар мен сынықшысы бар. Біздің облысымызда шаһарымыздағы әр базардың бұрышында немесе әр көшенің қиылысында қарсы жолығысқанмен бүгінгі күнде бар болғаны тек 5-еуі ғана заң бойынша құжаттамалармен тіркелген. Құжатталғаны енді басқасын облыс бойынша осы филиалдың өзін алып отырған 5-кісі құжатталды заңды. Одан ары қарай 5-кісіміз дайындықта тек қана. Өйткені жаңағыдай экзамен өткен жоқ, олар әлі тексеріліп те өтіп жатыр. 5-кісі қалғандар өте алмағандар. Мысалы айтып кетейін, бір 20 шақты өз басынан өтті, келіп өте алмағандар. Жаңағыдай бұл жерде бизнес ретінде көреді көбісі. Қабілет болмады, иә. Тексерістен өте алмағандар. Болмады ешқандай. Келіп айтады ғой, көріп жатырмын, ата деп жатыр, немесе тағы басқа деп келгендер өте алмады. Бүгінгі бас қосуға Шығыс Қазақстан облысынан Өскемен қаласынан арнайылап келген Аян Сәкен есімді емші елімізге Қытай Халық Республикасынан 2008 жылы оралған. Бұрын дәрігер болған шипагер елге келгесін Қытайдан үйренгенісін, яғни инемен емдеу әдісін қызу қолға алған. Қытайда енді медицина дамып кеткен, мен көріп өлдім. Сондықтан енді елімізге біттей болса да септігі дейсің деп, содан енді ана жақтан да алған құжатымыз бар. Мына жерге келгеннен кейін заңсыз жүруге тағы болмайды ғой. Қазақстан азаматы болдық. Содан осы кісілердің ортасына кіріп. Шаһарымызда оздырылған 3 күнге созылар емшілердің семинары барысында әр филиал мүшелері емшілердің био өріс терапиясы, парапсихопиясы, парапсихопиясы,